Қазақстан халқы ассамблеясы әлемде теңдесі жоқ татулық пен бейбітшілікті сақтауға арналған бірегей институт. Оның арқасында айранда ұйыған 130-дан астам ұлт өкілі бір үйдің баласындай тату тәтті өмір сүріп отыр. Енді осы этносаралық келісімдік сақтап қалу Қазақстанды қоғамның басты міндеттерінің бірі, дейді ассамблеяның бүгінгі сессиясына қатысқан азаматтар. Қазіргі жаһандану кезінде де жан жақта әртүрлі саяси, экономикалық, сауда саласында да әртүрлі қақтығыстар, әртүрлі келіспеушіліктер болып жатқан кезде де осы жаңа елбасы да атап өтті, бізге тұрақтылық керек. Тұрақтылық арқылы интеграция, тұрақтылық арқылы келісімге бір-біріменен жаңағы келісе отырып талай-талай үлкен жетістіктерге жетуге болатынын әрдайым айтып отыр. Мен ойлайым, мына 25 жыл осы татулық пен елдің бірлігін сақтап келіп жатқан бірден бір мектеп бұл ассамблеяның. Сондықтан осыны мен ойлайым, жалғастыруымыз керек, вағыздауымыз керек, басқа елдерге түсіндіруіміз керек. Елбасымыздың тәуелсіздік жарияланғаннан бергі ұстанған саясаты Қазақстанда рухани бірлік пен келісімдерді тұтастықты сақтау еді. Міне бүгінгі сессия осыны тағы айғақтады. Сессияда әртүрлі аймақтардан келген әртүрлі ұлттардың өкілдері сөйледі. Олар өздерінің сөздерін нақты дәлелдермен дәйектеп, өздерінің жинақтаған тәжірибесі туралы біздің Қазақстандағы татулық пен бірлік туралы ерекше әсермен айтып берді.